Бұдан бұлай Астанағы секілді Алматыда да абайлап жүріс. Өйткені күллі қозғалыс бақылауда. Көшеде мойылдай көздер қаптап тұр. Көлік жүргізушілері сергек десең, селт ете қалатын күйге түскен. Сергектің арқасында сергек жүресің деп өзара әзілдесе де жұрт бұл камерадан сескенеді. Тым қатал, шаяға танып кеткен полицияның сүйікті қаруын айналған. Креспи мұның жанында баланың ойыншығы секілді болып қалды. Бақылайтын адам жоқ. Жолдағы жөнсіздікті бірден байқап, автоматты түрде түсіріп алып, айыппұлды аямай салады. Жалпы бейне бақылау Алматы жұртына таңсық емес. Атау түрлі камералар қала көшелеріне біраз уақыттан бері қойылып келеді. Бірақ ол бақылауға шаһар тұрғындары дәл қазіргідей дүрліккен емес. Өйткені олардың сапасы сергектен кем түспесе де саны аз еді. Ал сергектің селт еткізген себебі көптігінде. Өткен жылы бұл құрылғы қаланың 10 жеріне қойылған болатын. Оның нәтиже көрсеткен соң билік биыл бірден 400 тұсқа орнатты. 2019 жылы 161 адам қайтыс болды осы Алматы қаласында. 2018-де 133 адам қайтыс болған. 28 адам біз жол апатынан 19 жылы көбірек қайтыс болған. Сол себептерден ең басты мақсат ол біздің халықты айыппұл салу емес. Ол ең басты мақсат осы жол апатын азайту болды. Сол себепте. Қазір енді жаңадан бірінші ай бітейін деп атыр ғой. Біз енді анализ әлі жасаған жоқ. Біз осы бірінші айды біткеннен кейін жаңағы толық анализ жасап, сол сергек камераларының орнатылған жерлерде жол апаты азайды ма, соның бәрін қарастырамыз. Қалада жол апатынан қаза болғандар көп. Дені жылдамдықты асырған соң қайғылы жағдайға ұшыраған. Камераларды көбейту арқылы ғана жүргізушілерді тәртіпке келтіре аламыз дейді сақшылар. Жыл аяғына дейін сергек жүйесі тағы 300-дей қиылысқа қойылмақ. Оны қала тұрғындарының өзі сұрап отыр. Дені баласы мектепте оқитын ата-аналар. Өйткені сабақтан қайтып келе жатқан баланы қағып кететін жағдайлар Алматыда аз болмай тұр. Жолдың бойында орналасқан мектептердің жаңағы директорлары бізге арыз жазып, сол мектептің қасында жол апатын азайту үшін жаңағы сергек камераны орнатып беру сұрап отыр. Мына Қазақстан темір жолы Алматыда бір-екі жаңағы темір жол өтпелілер бар ғой. Соның олар да бізге хат жазып отыр. Осы біздің де жаңағы темір жолда өтетін жерлерге осы сергек камераларын орнатып беріңізші, себебі кейбір жүргізушілер жаңағы шлагбаумға тоқтамайды. Сақшылар сергекпен жол апатының азаятына сеніп отыр. Сенетін себеп те бар. Осыдан 3 жыл бұрын бұл камераны алғаш болып орнатқан нұрсұлтандықтар жол апаты әжеп тәуір азайды дейді. Дерекке сүйенсек, сергек келгелі басқалада көлік қақтығыстары 30% азайған. Ал апатта қаза болғандар саны жылдағыдан 40% қысқарған. Бұдан бөлек бұл камераның көмегімен 2018 жылы 200-дей қылмыс әшкереленген. Камераны күні кеше орнатқан Алматыда әзірге мұндай нәтиже жоқ. Статистика біраз уақыт өткен соң мәлім болады. Белгілісі, орнатылған 8 күннің ішінде сергек елден 42 миллион теңге айыппұл жинаған. Ал бір айдың ішінде бұл көрсеткіш 70 миллион теңгеге жетті. Мына сергектен бар ғой, бір жылға толмай 1 миллиард 300 миллион теңге түсірген мына сергек. 1 миллиард. Ал Голливудтың камерасымен түсірген кино бір жылда 1 миллиард түсірген. Мына сонда Голливудтан асып кетті ғой. Байқайсыздар ма? Кассовый сбор деп осы сергекті айтуға болады. Иә, сергектің арқасында Астанамызда апат азайды деп ешкім айтпайды. Халық көбіне камерадан жиналған миллиондаған ақшаны сөз өтеді. Қалада камераны қаптату арқылы апатты азайту жай сөз. Бұл тек халық есебінен бюджетті толықтырудың тәсілі дейді жүргізушілер. Халық сөзінің жанында бар. Президенттің өзі біраз уақыт бұрын елімізде жол көлік оқиғасы 15,5%-ға, ал апаттан зардап шеккендер 42%-ға өскенін айтып еді. Біраз қалаға қойылып үлгерген сергек аздаған болса да нәтиже көрсетсе керек еді. Бірақ қағаз жүзіндегі бас қаланың көрсеткіші жақсы болып тұр. Ал Алматыға келсек, такси жүргізушілері камераны қаптату арқылы жол ережесін елемейтіндерді азайту мүмкін емес дейді. Өйткені көлік көп, көше тар, қозғалыс қиын. Жол ережесін амалсыздан бұзуға тура келеді. Сондықтан сергекті көбейту арқылы тәртіпті жүргізушілерді емес, айыппұл төлеушілерді көбейтеміз дейді.
Бір жетінде 42 миллион түсті деп қойды ол, бірақ жетті түскені. А қанша болады еще? Ол қазір оны регулировкасы дұрыс қойылмаған ғой. Стоп линияға келгенде бәрін подряд түсіріп отыр, конечно, болмайды. Дұрыс емес нәрсе қойдыңдар. Өздеріңіз көрдіңіздер ма Сергекке? Түсіп отқан шығармыз, білмейміз ғой. Жүріп жүрміз ғой әлі. Ал енді қал бол халықты қанау ғой. Ешкім жетісіп жүрген жоқ осы жерде. Жұмыс жоқ. Жұмыс жоқ. Нормаль жұмыс жасасаң да біз үйтіп жүрмесек. Қытайдың ойлап тапқан заты ғой, дейсің. Қытайға жұмыс істеп отырып дейді ғой. Қытайға жұмыс істеп отырмыз. Ол бюджет. Бюджетке түсіп отқан ақша ғой. Халықты тонау ғой почти. Шыны керек болса. Қоғамдық тәртіпті сақтайды деген ол. Қоғамдық тәртіпті сақтаған емес, ол просто халықты тонау ғой. Каждый адамға есептей берсең, ақшалай берсе уже есептей бер. Өзіңіз түсіп көрдіңіз ба, Алматыға жүресіз ба? Түстім. Сергекке түсіп көрдіңіз ба? Қанша төледіңіз? Ол Қытайдың шаруасы ғой. Керегіне Қытай деді. Бүткіл дүниежүзі отказ берді одан. Былай тұрыңыздар. Бізді Қазақстанға әкеліп тықты. Дұрыс қой Сергек. Керегіне Сергек. Басқа камералар жетеді ғой. Керегіне мен білмеймін, мен атқа маған сосын керек жоқ. Алматыдағында алып тастау керек, керек жоқ, ол Қытайдың шаруасы. Частный екен ғой бәрі. Частный ол тең болды. Ол ешқандай үкіметке, ешқандай доход түсіріп жатқан жоқ, үкіметке доход түсірсе болар еді. Үкіметке емес қол частный ғой. Какой-то проценті ғана түседі. Сергек камераларынан түскен миллиондаған айыппұл кімнің қалтасына кетеді? Қазір әркім бұл сауалға әртүрлі жауап айтып жүр. Бірі Қытай асады десе, бірі жеке кәсіпкерге, бірі бюджетке түседі дейді. Ал тәртіп сақшылары барлық ақша мемлекет қоржынына құйылатынын айтады. Міндетті түрде тек бюджетке түседі. Мемлекеттік бюджетке түседі. Ал компанияға қандай пайдасы онда? Компания сол жаңағы өзін жаңағы фотобейне камераларын жаңағы обслуживание дейді ғой. Сол үшін мысалы ақша қаражат алып отыр. Себебі белгілі бір пайызы мемлекетке, белгілі бір пайызы компанияға. Жоқ, айыппұлдардың бәрі толық мемлекеттің бюджетіне түседі. А компанияға біз жаңағы сол өздерінің оборудованияларын уақытылы қарап, мысалы қазір мына ауа райы жағдайына бастайынса, біреуі бұлғанып қалады, біреуінің батареясы отырып қалады деген сияқты, сондай жаңағы обслуживанияға осы мемлекеттен мемлекет ақша төлеп отырады. Камераны орнатушы компанияның ай сайынғы қызметіне қала қанша төлейтіні әлі белгісіз. Жасаған жұмысына қарай төлем жүргізіледі дейді сақшылар. Сергек жүйесін енгізуге Алматы билігі 50 миллион теңгеден аса қаражат жұмсапты. Ал Нұр-Сұлтан қаласына 13 мың сергек камераларын орнату үшін 8,4 миллиард теңге кеткен. Алматыдағы 2300 камераның бағасына шағып көріп, Астанадағы неге соншалықты удай болғанын түсіне алмадық. Все платежи от собранных административных штрафов. Әкімшілік айыппұлдан түскен ақшаның бәрі заң жүзінде міндетті түрде жергілікті мемлекеттік бюджетке түседі. Нұр-Сұлтан қаласының көзіне, Алматы қаласының өз қоржына жиналады. Біздің айыппұл сомасына еш қатысымыз жоқ. Бізге оның белгілі бір пайызы беріледі деген жоқ. Бірақ айыппұлдан қанша қаражат түсетінін біліп отырамыз. Жергілікті әкімшілік бізге тиісті жұмысымыз үшін ай сайын қаражат төлеп отырады. Оны айыппұлдан да басқа бюджеттен де біз шешпейміз. Сергек шеған айыппұл қазынаға түседі дегенде естігенде былтыр наурыз айында Астана мәслихатында болған пікірталас ой қоралады. Сол кезде камераға керек деп 600 миллион теңге сұралып еді. Депутат Зейнолла Шыбыкенов, былтыр ғана 2,5 миллиард бөлдік. Биыл тағы 600 миллион сұрап отырсыңдар. Ол не, әлеуметтік жағдайы төмен компания ма деп шала бүлінген. Сонда стратегиялық және бюджеттік жоспарлау басқармасының жетекшісі Расул Оразғұлов, алаңдамаңыздар, айыппұлдан түскен ақша компания сұранысын толық жауып жатыр деп сабырға шақырған. Бір қалтаға салып, екінші қалтадан алып жатқандай әсер қалатыны содан. Басында біз АИС-БДД деді, дұрыс па? Автоматическая информационная система безопасного дорожного движения. Ол бойынша 105 бекет қойғанбыз. Ол 105 бекетті бір 3,5 миллиард теңгеге қойғанбыз. Кезінде займ алып, корейский компания келіп қойған. А қазір біз 400 бекетті, былай қарасаңыз, 53 миллион теңгеге қойдық. Қойдыңыздар? Қойды, аха. Ол ең басты ол, біз ақшасын ойлаған жоқпыз оның, қаншаға қою керек. Біздің ең басты мақсатымыз ол Алматы қаласында қауіпсіздік. Важно очень, чтобы люди поняли, что камеры... Камера ол үлкен жүйенің тек бір ұшы ғана.
камераның өзі аса қымбат емес. Біз оны кез келген елден сатып аламыз. Бүгін Ресейден, ертең Қытайдан аламыз деген сияқты. Ол жүйенің бір бөлшегі ғана. Сергектің маңыздылығы жүйенің өзінде. Жалпы сергекті біз ойлап шығардық. Бірақ оған ұқсас жүйе әлемде бар. Мәселен, Ресей мен Кореяда да кездеседі. Олар дәл сергек сияқты, бірақ бағасы бірнеше есеге қымбат. Мәселен, сергек 5 миллион тұрса, тура сонда ресейлік өнім 15 миллион. Ал қытайлық 20 миллион тұрады. Еуропалықтар одан да қымбат. Біздікі әлде қайда арзан, бірақ сапасы кем түспейді. Өйткені өзіміздікі. Бұдан бұрын камералық бақылау жүйесін Қазақстан, Корея, Ресей, Жапония елдерінен сатып алған. Сергек жүйесі қазақстандық, сондықтан арзандау түседі екен. Олай болса, ел арасында қытайдікі деген сөз неге жиі айтылады? Допустим, вот у вас iPhone. Мәселен, сіздің қолыңыздағы iPhone телефоны сыртына қарасаңыз, ол Қытайда жасалған деп жазылған. Бірақ ол ең алғаш Америка Құрама Штаттарында құрастырылған, ойлап шығарылған. Сергекте тура сол сияқты. Біз халықты алдай алмаймыз. Камераны түгел өзіміз өндіріп шығарып жатырмыз деп. Тура iPhone сияқты бізде Қытайда жасатамыз. Бірақ жүйені ойлап тапқан, жобасын жасаған, оның жұмыс істеу тәртібін бекіткен біз. Яғни бұл Қытайда өндірілгенімен қазақстандық өнім. Біздің IT технологиялар саласында жұмыс істегенімізге 10 жылдан асты. Саланы әбден меңгердік. Шетелдің дайын өнімін алмаймыз. Өзіміз ойлап табуға көштік. Соның өзі жетістік меніңше. Көркем телеком компаниясының инвесторлары мен акционерлерінің бәрі қазақстандық азаматтар. Біздің құрамда ел айтқанда ешқандай шетелдік азамат жоқ. Бізді қадағалайды, тексереді. Мұндай бақылау саласына шетелдік азаматты кірістіруге де болмайды. Қалай десек те, бұл қазақстандықтардың бұл саладағы алғашқы төленімі. Соның өзі жетістік. Халық сергекке сенім артпаса да, бұл құрылғы біртіндеп елімізде көбейіп келеді. Нұр-Сұлтан, Алматы қаласынан бөлек Шымкент, Атырау, Түркістан, Өскемен қалаларына қойылды. Ал облыс орталығы Талдықорғанда әзірге сергек камералары жоқ. Сергек болмаса да қаланың тыныштығын қорайтын Талдықорғанда 800-дей камера бар. Оны мамандар тәулік бойы бақылап отырады. 2011 жылы орнатылған құрылғылардың көмегімен біраз қылмыс ашылды дейді тәртіп сақшылары. 2018 жылы 122 қылмыс ашылған болса, 2019 жылы 239 қылмыс ашылып отыр. 18 жылы 12129 әкімшілік құқық бұзушылық анықталса, 19 жылы 14946 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Қала жылдан жылға үлкейіп келеді. Кейбір камералардың істен шығып қалатын кездері де болады. Сондықтан мамандар сергектің Талдықорғанға да келуін құптап отыр. Жоспар бойынша менің білуімше тағы да камералар орнатылады. Орнатылайын деп жатыр, я көбейтілейін деп жатыр. Сергек камералар көбінесе жаңағы автокөлікпен жасалынған бұзушылықтарды анықтайды. Бізге енді қоғамдық тәртіпке де бар, я, бірақ енді негізі камералар көп болса жаман болмайды деп ойлаймын. Сергек секілді камераның қажет екенін жол сақшылары да айтады. Өйткені жыл сайын қалада апаттан қаза болатындар көбейіп келеді. Көлікті алақ ұйымдатып жүргізетін жүргізушілерді жол үстінде бақылайтын 200-дей камера бар. Автоураган, Интегра деп аталатын камералар сергектен кем емес. Ережені сақтамағандарды автоматты түрде түсіріп алады. Тек олардың саны аз болып тұр. Жалпы өзіңіз білесіз ғой, Астана, Алматы бәріне сергек қойылып жатыр ғой. Шағын қалаларға да. Бізге керек па? Ну, бүгінгі таңда әрине керек сергек болған. Ну, біріншіден жаңағы қаланың тыныштығы керек, сол себепті. Тапсырыс, ұсыныс беріліп отыр ма? Ондай көп болсын. Сіздер ұсыныс жіберіп отырсыздар ма билікке немесе министрлікке? Әкімшілік тарапынан ол сұрақ әлі қарастырылған жоқ. Ондай сұрақ, ондай бізге жоспар әлі талқыланбаған. Сергек бейне камералары арзан емес. Оның обслуживаниясы да арзан емес деп айтуға болады. Енді бірақ негізі мен ойлаймын, осы Талдықорған қаласы үлкейіп, өсіп өніп атқаннан кейін болашақта ол жаңағы камералар бізде қажет деп өзім ойлаймын. Билік сергек керек дейді, тек оның Талдықорғанға қашан келері әлі белгісіз. Поставить эти комплексы. Камераны үлкен қозғалыс көп қалаларға ғана қою қажет деген қатып қалған қағида жоқ. Көлік бар жерде тәртіп бұзылмай тұрмайды. Иә, Талдықорған шағын қаланың бірі, бірақ біз қажет болса тіпті ауылға да қоя аламыз. Бұл біз шығарған жүйе емес. Әлемде мұндай бақылау тәртібі бар. Әрине, егер әкімшілік тарапынан ұсыныс болса, қуана-қуана жұмыс істейміз.
жалпы Сергектің көшедегі өзге камералардан айтарлықтай айырмашылығы жоқ. Дей тұрғанмен артықшылығы да бар. Ол ережені елемеген бірнеше көлікті бірден түсіре алады. Кез келген ауа райына қарамастан істен шығуы екі талай. Сондай-ақ бұл жүйе заң бұзушылықты автоматты түрде анықтап отырады және барлық мәліметті жүйеде сақтайды. Камераның тәулігіне 12 миллион оқиғаны өңдейтін қабілеті бар. Сергектің көмегімен қазір сақшылар тәртіп бұзушыларды ғана анықтап жүрген жоқ. Қоғамдық орындарды бақылап, салық пен айыппұлды төлемегендерді дер кезінде ұстауға сеп. Мүмкіндігі көп камера заман талабы. Оған Өзбекстан, Украина секілді мемлекеттер қызығушылық танытып тапсырыс беріп отыр. Ал біздің халық неге наразы? Ол нарушать етіп жүрген адам былай да нарушать ете береді. Яғни ол сергекті қойғанмен бір тәртіпке келеді деп ойламайсыз? Ай, білмеймін. Қоғамдық тәртіп сақтау үшін. Тәртіпті басынан үстінен бастау керек. Төменнен емес, астынан үстінен деп бастау керек. Үстіндегі адамдардың өзі бұзады тәртіпті, яғни. Заңды шығаратын өздері бұзады. Айыппұлды төлейтін қарапайым халық, ал жолменікі деп ережені көпе көріне бұзатын дөкелер жазадан сытылып кетеді. Сондықтан сергекпен жол апаты азаяды дегенге сенудің өзі қиын дейді тұрғындар. Жоқ, мүмкін бе? Жоқ. Біз айттық қой қазір, ол генеральный прокуратураның ЕРАП деген базасына түседі. Ол жерден жаңағы ай сайын сверка жасалынады. Қанша айыппұл салынды, қанша казначейство ақша түсті. Қанша предписаниялар төленді. Оның бәрін невозможно. Қарапайым халық, сіз айтып атсызды, айыппұл салынып атыр деп. Ол жол ережесін бұзбаса, ешкімге салынбайды. Ол жерде қарапайымға да бөлінбейді, крутойға да бөлінбейді деген сияқты. У полиции есть программное обеспечение для процессинга всех штрафов. Тәртіп сақшылары жүйеге келіп түскен барлық ақпаратты видеоны талдайды, бірақ өшіріп немесе ешқашан өзгерту енгізе алмайды. Өйткені системадағы әрбір құбылыс базада автоматты түрде сақталады. Оны өшіру мүмкін емес. Тіпті бір инспектор бір мәліметті өшіруге тырысса, жүйе бірден белгі береді. Бәрі автоматты. Жүйенің ерекшелігі осында. Оны құзыретті орган бақылап отырады. Тіпті біз өшіре алмаймыз. Жалпы камераға түскен мәліметтің барлығы тек арнайы орталықтаған емес. Көркем телеком жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің базасында да сақталады. Көп заңгерлер мұның орынсыз екенін айтып жүр. Құзырлы орган қадағалау жүргізу үшін бейне жазбалар мен суретті сақтауға шара қолдануға құқылы. Ал жеке компанияға камераны бақылаудың және мәліметті сақтаудың қандай қажеті бар? Компанияның жаңағы біздің жаңағы көлік, қай көлік, кімнің атына тіркелген, оларда ондай мәлімет жоқ қой. Ол тек бізде ғана бар. Олардікі тек камераның жұмыс істеуін ғана қарап отырады. Жол ережесін бұзған кезде ғана суретке түсіреді, бізге жібереді, ЕРАП базасына жібереді. ЕРАП база біздің центр обработки данных дейді, орталыққа жібереді. Оларға түсіп атқан жазбаларды жіберткізбеуге мүлдем болмайды? Жоқ, олар енді программист қойынды, разработчик қойынды. Олар кәдімгідей қолхат қойып, бізбен жұмыс істеуге рұқсат алған компания қой, дұрыс па? Басқа бір, сіз айтқандай жеке өмірінің бір мәліметтері кетіп қалып жатса, олар ертең жауапкершілікке тартылады. Оны біледі олар, мүмкін оны жасамайды. Олар сондай келісімшартқа қол қойды, иә? Иә, міндетті түрде келісімшартқа қояды. Камераларға түскен жазбаларды таратуға серіктестік өкілдерінің құқы жоқ. Бірақ сергекке түскен жазба деген атпен желіде түрлі бейнелер жүр. Оны кімнің жариялағаны және нақты сергектің жазбасы ма, оны тексеріп жатқан ешкім жоқ. Кімнің құқығы бұзылды, сол өзі дәлелдеу арқылы, ашығын арыз беру арқылы жаңағыны сотқа беріп, оны жауапқа тартуға болады. Егер мәліметін таратып? Мәліметін таратып жатса, немесе алып тастап жатса, немесе оны өзгертіп жатса, сол арқылы енді біреудің құқығын бұзылады ғой, немесе өзінің мүддесі үшін бір пайда табу үшін жасауы мүмкін. Ол жауапкершілікпен қылмыстық әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілікпен жауапқа тартылады. Қалай десек те, сергек заманның ғана емес елдің жетістігі. Ойғалған жобасын жүзеге асыру үшін Әсет Ахметов қаншама уақыттың және қыруар қаражаттың кеткенін айтады. Шетелге тәуелді болмай, өз-өзімізді дамытатын уақыт келгенде шығар. Жалпы компания мұнымен тоқтаған жоқ. Адамның түр-тұрпатын түсіру арқылы тұлғасын анықтайтын камераларды да шығара бастады.
вообще во всем мире есть. Жалпы адамның түрін түсіру арқылы кім екенін анықтау тәжірибесі әлемде бар. Біздің елде де жоқ емес. Ондай камераларды шығаруға бізде қауқарлымыз. Бірақ оны көшеге орнатып қойып, әрлі-берлі өткен елдің бәрін кім екенін анықтау отыру деген бізде әлі жоқ. Мұны мемлекет рұқсат бермейінше қолға алмаймыз. Адамды рұқсатсыз түсіруге болмайды. Бірақ бұл жүйе кейбір бизнес орталықтарда тапсырыс бойынша жұмыс істеп тұр. Ал сергекке келсек, компания жүйені бүкіл Қазақстан қалаларына қоюға мүдделі. Жол қауіпсіздігін сақтау үшін қажет дейді. Тәртіп сақшылары тек айыппұл салу арқылы ғана халықты ереже сақтауға үйрете аламыз деп отыр. Бүкіл цивилизованный мемлекеттерді алыңызшы, Европа болсын, басқа жерде болсын. Ол жерде мысалы айыппұлдың 2000 естисің ғой радиода, осындай жол ережесін бұзған үшін 2000 евроға айыппұл салынды деп мысалы. Ол айыппұл адам тәрбиелейді, дұрыс па? Себебі мен мысалы өзім қазір жол ережесін бір жерде бұзып кетсем, 5000 теңге айыппұл салса, маған өзі қиын болады. Әрине, дұрыс па? Мен оны шашып жүретін қаражатымыз жоқ қой, дұрыс па? Қазақстан әлем бойынша жол апаты көп болатын елдердің бірі. Біздегі апаттың деңгейі Норвегиядан 11 есеге көп дейді сарапшылар. Дерекке сенсек, жыл сайын елімізде жол апатынан 3000-нан аса адам қаза табады. 3500-дай азамат жарақат алады. Бұл жолдардың сапасыздығынан ғана емес, жүргізушілердің жылдамдықты асыруынан да жиі болады. Сондықтан бейнебақылау арқылы қауіпсіздікті күшейткеніміз жөн де шығар. Өйткені жолдағы жемқорлықтың кесірінен бұл мәселе талайдан бері шешілмей келеді. Бейнебақылау жүйесі оң нәтиже көрсетеді деп сенейік. Сергек қазір қазына үшін таптырмас байлық боп тұр. Әйтсе де көп ұзамай, оған да өзі қыстырған көп бейнебақылаудың кері келуі мүмкін. Біз бір жүйе ойлап таптық деп миллиардтар шығындағанда ел арасында антикам, контркам деген мобильдік қосымшалар тарап жатыр. Сергектің қай тұстан деп тұрғанын анық көрсетіп, ескертеді. Яғни қоғамдағы тәртіпті еш камерамен бақылай алмайсың. Жол тәртібі мен көше тәртібі халықтың мәдениетіне тікелей байланысты.